Қайырлы күн, қазақ елі! Біз 100 кітап жобасы аясында Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» кітабын таңдаған болатынбыз. Бұл шығарма жастық шақтың, адал сезімнің, сағыныш пен үміттің символына айналған. Бұл бір ғана шығарма емес, бір дәуірдің тынысы болып саналған. Шығармада студенттік өмір, жастық шақтың албырт сезімі, адалдық пен адамгершілік терең суреттеледі. Ербол білімге құштар жан, Меңтай қарапайым парасатты қазақтың қызы, және екеуінің махаббаты үлгі боларлық махаббат. Құдай-ау, қайда сол жылдар? Махаббат қызық мол жылдар. Ақырын-ақырын шегініп, алыстап кетті-ау құрғырлар. Абай. Бұл эстафетаны Қазақ агротехникалық университеттің студенттеріне жолдаймыз.